Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәмді тағамызды дайындау үшін 1 килограмм жоғарғы сортты ұнды електен өткізіп аламыз. Бір ас қасық тұз салып, араластырып аламыз. Онымызға бір жұмыртқа салып, тағы да араластырып аламыз. Бөлме температурасында тұрған 400 мг суымызды қамырымызға жайлап, сыздықтата отырып, бірте-бірте құямыз. Бұл тағамымыздың қамырының дәмді жұқа ыдысқа жабыспай, әдемі болып пісуіне маңызы өте зор. Міне, біріккен қамырымызды алып, иі қанғанша 10-15 минуттай әбден илейміз. Қамырымыз қаттылау болғандықтан нанымызды жұқалап жайу үшін қолымызбен басып, дөңгелектеп, жайып, бүктеп. Енді қамырымызды ашып, қайтадан қолымызбен басып, екі жағын бүктеп, төртбұрышты формаға келтіріп, конверт жасаймыз. Бұл қамырымыздың әбден ие қануына қажет. Енді осы қамырымызды пакетке салып қоя тұрамыз. Міне, қамырымыз ие қанып тұр. Тағы да бір-екі басып жіберіп, салмамыз дайындаймыз. Оған дейін тағы да қамырымызды тындырып қоямыз.
Ең алдымен пиязды уақтап турап аламыз. Туралған пияздарымызды ыдысқа салып, бір ас қасық тұз, бір ас қасық бұрыш салып араластырып аламыз. Енді ас қабақты да уақтап турап алайық. Енді мендегі қойдың еті осы етті уақтап турайық. Құйрық майды да ұсақтап турап алайық. Ет пен құйрық май ұсақталып туралып дайын болды. Енді тұз бен бұрыш салынған пиязды асқабақты салып араластырамыз. Бұл тағам өте құнарлы, нәрлі, сіңімді, дәмді. Ағзамызға ерекше күш-қуат береді, денені қыздырады. Бұл тағамның құндылығы қолмен ұсақталып туралғанында. Тағам нәрлі, дәмді болады. Қымбатты оқырман, Қазақ тілді каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Міне, ие қанған нанымызды тағы бір басып жіберіп, жаюға дайындаймыз.
Қамырымызды жұқалап жайып аламыз. Қамырымызды жұқалап жайдық, төрт бұрыштап кесіп, салмамызды саламыз. Міне, мантымыз дайын тұр. Енді екі жағын бүктеп, қарапайым әдіспен жабыстырамыз. Қамырмен жұмыс жасаған кезде бөлмеде жел соқпағаны дұрыс. Бұл қамырдың кеуіп кетпеуіне жақсы. Кастрюлімізде су қайнап тұр. Енді ыдысымызды майлап, мантыларымызды орналастырамыз. 45 минут буда пісіп шығады. Міне, иісі бұрқырап, дәмді тағамыз дайын болды. Видео ұнаса, каналыма жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Ас болсын!